Шымкенттік ғалымдар көкөніс көшеттерін егуге арналған машина ойлап тапты. Трактордың аспалы тіркемесі ғалымдардың ақылды ауыл шаруашылығы концепциясы аясында құрастырылды. Жаңа агрегат көкөніс пен бақша дақылдарын егу кезінде көшет аралығын сақтап, жерді биологиялық өңдеуден өткізеді. Егіс даласындағы шығынды 10 есеге дейін қысқартуға мүмкіндік береді. Қосымша жұмыс күші тартылмайды. Құрылғының тымыды елдерінде баламасы жоқ. Сондай-ақ жоба жетекшісі Бердияр Қалымбетов диқандарға жаңа техникаға қоса тамшылатып суару мен өңделген тұқым түрлерін пайдалануды ұсынып отыр. Өйткені жер телімін тиімді игеру арқылы бір алқаптан жылы 12 ай өнім жинауға болады дейді. Машинаның ерекшелігі ашық алқапта сағатына 5000-ді егі алады. Пленкамен жабындалған алқапта 3000 түпке дейін егеді. Ол демек, 1 гектар жерді бір машина бір күнде егіп береді. Ал қол күшімен бұл 30 адам 2 күн егеді. Мына Қазақстанда жасалған патентное изобретение дейді. Табысқа, өнер табысқа патент алдық және Еуропа, Азия елдеріне сатуға құқық беретін сертификатты алдық.